Энджи, сен біртүрлі жігітсің. Әдетте адамдар бұндай жағдайдан соң тамақ ішпек түгілі ұяттан қашып кетер еді. Ха? Олай болса, тегін тамақ ішпес едім. Айтпақшы, сен Макимаға ғашықсың ғой, солай ма? Өлердей ғашықпын. Оның мінезі жаман болса да жақсы көремісің? Маған жаман қыздар ұнайды. Жақсы. Ендеше мен сендердің бастарыңды қосуға тырысайын. Ха! Рас айтасың ба? Иә, шын айтам. Қысқасы, құпия келісімге отырайық, жарай ма? Мен саған Макимамен көмектесетін боламын. Ал сен маған Акимен. Ол Есуастың қай жері ұнайды? Түрі. Ха! Солай де. Ендеше келісімге отырайық.